Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықлар! мемлекетілік органлар һәм шөлкемлерге юридикалық қызмет көрсету үскерлігін және де жетілістіру ләршылары хаққындағы президентіміздің қарарына муапық, орларда юридикалық қызмет орайларының шөлкемлестірілуі мемлекетлік мекеме һәм шөлкемлерге сапалы юридикалық қызмет көрсетуге қаратылған және бір қадем болды юридикалық қызмет көрсету орайларының tiкар'i бағдарлары мәмлекетлік орғылар, һәм шөлкемлер жұмысларының хұқықий жақтан тәменлеу мемлекеттік ұйымларға сапалы юридикалық жәрдем көрсету мәмлекетлік ұйымлар қызметкерлерінің хұқықи сауатлығын һәм хұқықи мәдениятін асыру мемлекеттік ұйымлардың мүлкей һәм басқа да құқларын нызамлы мәплері өз уақытында әр қорғалуын болып саналады қарарға муапық қоңрат районда шөлкемлестірілген юридикалық маслахат орайы әзіргі уақытта 12 мәмлекетлік мемлекетлік шөлкемлердің районлық бөлімдеріне қызметлер көрсетіп келмекте орайлар тәріпінен мәмлекетлік шөлкемлерге юридикалық қызмет көрсету е ұқышынас электрон системасынан пайдаланған алда әмелге асырылады орайлар тарепінен юридикалық қызмет көрсетілуі белгіленген шөлкемлер тәріпінен орайларменен келсілмеген қалда юридикалық түстегі құжетілер қабыл етілуіне жол қойылмайды бұндай құжетілер юридикалық күшке ие емес деп табылады һәм олар қабыл етілген уақытынан басылап ешқандай құқықи ахибет келтіріп шығармайды әлбетте мемлекеттік мәкеме һәм шөйкемлерге сапалы юридикалық қызмет көрсету бағдарындағы бұндай реформалар жүз беруі мүмкін болған нызам нызанбұзушылықтардың алдын алады